Қайырлы күн, құрметті тыңдаушылар. Мен Қанат Дастан Бақытжанұлы, Жамбыл облысы Меркі ауданы Аспара ауылының тумасымын. Аталған жердегі нөмірі 2 Аспара жалпы білім беретін мектебінің 2018 жылғы түлегімін. Қазіргі таңда радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының 5-ші курс курсанты, сонымен қатар Халықаралық ақпараттық технологиялар университетінде білім алып жатырмын. Алты алаштың басы қосылса, төрдегі орын ұстаздікі. Адамның жақсылығы ұстаздан байқалады деп дара қазағым ұстаздың рөлін ерекше бөліп кеткен. Адам өмірінде ең биік екі тұлға бар болса, соның бірі ұстаз дерем. Әр шәкірттің жұлдызын жарқыратып, шырағын жаққан ұстаз болары ақиқат. Сондай ұстазымның бірі Бабалиев Әлімжан Абзалбекұлы. Талпынған тоқпағы тасқа шеге қағады деген ұранмен мектеп қабырғасындағы 5-9 сынып аралығында дәстүрлі түрде Абай оқуларына қатысып отырдым. Нәтижесінде бабым мен бағым қатар шапқан аламанда Семей қаласына барып, мәнерлеп оқу бағыты бойынша жүлделі бірінші орынды иелендім. Өміріме рухани азық болар көкпарға қосқан ұстазым Бабалиев Әлімжан Абзалбекұлына шәкірт лезіммен шын жүректен алғыс айтамын.